наш рост вот так вот воды было. Плюс, когда волны были, оно и туда захлестывало. Петропавл тұрғыны Наталья Чорба көктемгі су тасқынынан зардап шеккендердің бірі. Қазір бала шағасымен бірге туыстарын паналап жүр. Бұрынғы баспанасы түгел қирап, жаңа үй салу керек болыпты. Бірақ өтемақы ретіне берілген қаражат баспана салуға жетпейді, дейді ол. Выделено 2 миллиона в общей сложности. Жалпы 2 миллион бөлінді. Оның 544 мыңы өтемақы, қалғаны қордан берілді. 2,5 миллион жұмсалды. Әлі үйдің шатыры жабылған жоқ. Мұның барлығын құрылышылар аяқтауы тиіс. Және мен оларға еңбек ақыларын беруім керек. Үй әлі дайын емес. Терезе, есік, жылу жүйесін орнату керек. Отопление и так далее, то есть утепление дома. Галина Волкованың да айтары осы. Зейнеткердің сөзінше бүлінген баспанасын жөндеу үшін мемлекет 300 мың өзі қызмет еткен Ресей темір жолдары компаниясы көмек ретінде 100 мың теңге берген. Пол купили 240 тысяч. Біз 240 мыңға еден сатып алдық. Барлық 240 мың теңге тақтайларға ғана еттім. 350 мың жұмысшыларға төледім. Су үйден арғарай ақсын деп су ағар жасадық. Тақтайдан ағаш жоңғалы тақта еден төседік. Мұның барлығы қосымша оған 400 мың теңге кетті. Вот у меня 400 тысяч ушло на все. Әкімдік қызметкерінің айтуынша су тасқынынан баспанасы бүлінген 256 адамға қала бюджетінен 96 миллион теңге көмек көрсетілген. Бірақ қаражат жеткіліксіз деген тұрғындар үшін жоспар қайта қаралмайды. На момент ситуации, на момент обращения производителя... Оқиға барысында бағада төлемге жүргізілді. Қазір ондай шаралар әрине қолданылмайды. Барлық төлемдерді шілде айында жүргіздік. Бұл сұрақты қарастыратын нормативті құқықтық база бар. Соның негізінде төлемдерді жүргіздік. Мы все выплаты произвели. Ресми дерек бойынша Солтүстік Қазақстан облысы бойынша былғы көктемгі су тасқыны кезінде 17 елді мекенде 300 үйді су басып, оның 9-ы қираған. 5000 саяжай учаскелері су астында қалған. Ал Петропавл қаласы аумағында 256 үй бүлінген. Нұргүл Алина, Азамат Жанғатов, Азат Ньюс.